Hi guys, сәлем достар, олай болса 12 шақ аударуға тоқталып кетейік. Аударамыз, яғни сөйлем жазамыз. Соны аударамыз. Шақ номер 3. Енді бір сөйлем берейік. Мысалға, мен не iPhone сатып алдым. Окей, мен iPhone сатып алдым. Сөйлемде не бар ма? Қашан сатып алғаны бар ма? Қашан, қайда, ештеңе жоқ қой. Ол кезде біз оған present perfect деп айтамыз. Яғни, просто жаңалық айтасыз да біреуге. Сол кезде present perfect-те have has жүреді. I mean have қолданамыз. I have и сатып алу үшінші формасы не? Bought. I bought an iPhone. Окей. Мен бір iPhone сатып алдым. Просто жаңалық айту үшін қолданамыз. Болымсыз қылсақ не қыламыз? I haven't bought. Қала береді. An iPhone. Окей. И сұрақ болса, сен сатып алдың ба деп не қыламыз ғой? Have you bought an iPhone? Жауап не болады? Yes, плюс мен жауап береміз. Yes, I have. И мына I-ды постоянно үлкен әріппен жазамыз, қалғандарын кішкентай әріппен жазамыз. Жоқ болса не болады? No, I haven't. Көбінше осылай да, сұрақ немен басталады, жауап сонымен болады. Енді қайдан сатып алдың деген сұрақты қояйық. Сұрақтың тағы да бір варианты. Where have you bought an iPhone болады? Сұрақты ма? Where have you bought? Ең алдына шығады, сосын көмекші есті, сосын адам, сосын сатып алу, сосын арғарай қосымша информация кетеді. So, осы үшінші шақтың атын не деп қоямыз? Present perfect. Видео ұнаған болса, лайк басып, етіме фокус өткізіп, и плюсик басып, тіркеліп кетіңіздер. Не үшін үйткен келесі видеоны жіберіп алмас? Үшін. Және де ағылшын тілдеріңіз нөлден бастап дамытқыларыңыз келсе, біздің курсқа, 2 айлық курсқа тіркелсеңіздер болады. 2 ай бойы менімен әр воскресенье практика жасайсыз. Бағасы не бәрі 20 000 теңге. Қазір тіркелсеңіздер скидка жасаймыз. Сәттілік, аман болыңыздар, бар болыңыздар.